сөйлейді бір-бірімен кәні. Привет, там дела нормально. Еще күлгендерін көрсеңіздер, ой. Мен айналамда да бар, мен кей кезде күлдірем ғой. Вообще қарап тұрам ғой, беттеріне қарап. Тартып тастаған ғой бәрін. Күлгендерін бірден айтып қалсаң. Шошып кетесің ғой. Күліп жатсың ба, мен сені не істеп жатыр десем деп. Орысша сөйлейді өздері, современный ғой өздері. Привет деп андай. Қалайсың, жағдайың жақсы ма деп. Біртүрлі оларға бар ғой. Қазір мына баланы тарайтын уақыт секілді, өйткені қазіргі кезде мына сұрастырып жатамыз ғой, қазір балабақшаға, бірінші сыныптағы балаларға орыс тілінде сұраныс көп болып жатыр екен ағайын. Қазір соңғы кездерде. Өйткені неге балаларымыз таңертеңнен кешке дейін YouTube қарап отырады. Солай ғой. Қазір мысалы мен алысқа бармай ақ қояйын, үйде 5 бала бар ма? 4-еуі қазақша сөйлейді, кенжесі орысша сөйлейді ғой қазір. Бәріміздің үйімізде солай ғой қазір, байқайсыздар ма? Бәріміз солай. 4 бала кешкентайда үйде біреу әкеліп тастаған сияқты. 4-еуіне жүрінде тамақ ішеміз дейді, анаған пойдем кушать дейсің. Бәріміз сондай болып бара жатыр уже. Қазір YouTube, өйткені үндемесін әйтеуір жыламаса екен деп, қазір YouTube қосып береміз. Бәріміз де телевизор көрдік. Балаға не көрсетсең, соны сіңіріп алады, губка сияқты ғой. Бәріміз телевизор көрдік. Бұрын әке-шешеміз не көреді, соны көретінбіз. Қазір бала не көреді, соны көретін болдық қой. Бүкіл мультфильм жаттап алдық, Құдайға шүкір. Вообще қазір каналда не отырғанын білмейсің. Қазір арасында ойлап қойсың, Барбоскиннен соңғы сериалдар шықпай кетті ғой деп ойлап отырасың кәдімгі. Бізде кән бала болдық, үйде әке-шешемізбен телевизор қарап отырамыз. Небір кинолар болатын, триллерлер болатын, детективтар болатын, 10 негритят деген кино болатын еді ғой. Адам түсінбейтін, соны түсініп отыратын едік қой біз вообще. Бір-бірін өлтіріп жатады, сонда папаңа қарап айтасың, 6 тауық алды, иә деп. Ой, иә дейді кәдімгі. Арасында бір кинода қарап жүре ма жігіттер? Сонда бізді кішкентайымыздан ұят болады деп өсірдік қой. Бүйтіп ұстамай ұят болады, тұрмай ұят болады, өйтіп тұрмай ұят болады, құшақтамай ұят болады. Сен құшақтамай бүйтіп, айналып жүріп бүйтіп қиынбай ұят болады, ана өткізбей ұят болады. Салбылдатпа, бүйтпеш, сөйтпеш, бүйтіп тұрма, бүйтіп не істеріңді білмей қалатынбыз ғой кәдімгі. Тамақ ішсең де замечай айтады, жүрсең де ұят бәрі. Қазір балаларға өйтіп айтпаймыз, қазір кімнен ұяласың дейміз. Кімнен ұяласың? Давай, вперед. Сонда біз кино қарап отқанда, ана жігіттер кинода қызға қарап, өші қолынан ұстап, бүйтіп ақырын жақындап атқан кезде, понятныйымыз күшті болған ғой. 10 жаста болсақ та, папа маманың артында отыр ғой енді. Сонда тығылатын жер таппай, не істеріңді білмей, өзіңмен өзің нәскиің шұқылап, киімің жөндеп, телевизорға қарамай деп. Бүйтіп қарап қалсаң, ана екеуі бүйтіп кетіп баратыр, өзі бар ғой. Сасқаннан не істеріңді білмей, ол кезде пульт та жоқ, іздеп кететін өтірік. Мен қойға кеттім деп бүйтіп кәдімгі жүрегің дүрсілдеп дүк қойға барып келгенше үйге кіре алмай ұялып кәдімгі. Қазір балдар олай емес, қазір балдармен қазір кино қарап отырсаң, ұялмайды қазір. Бір рет қонаққа барғанбыз бір кісілердің үйіне. Бүйтіп балдар отыр. Бүйтіп қарап қоямын. Мына балдар қазір ұялып шығып кетер ме екен деп. Қарасам бір момент болып жатыр жаңағыдай. Моменттің моменті болып жатыр еще. Бүйтіп түріне қарасам, ана бала деген кәдімгі бір Абылай ханның киносын қарап отырғандай кәдімгі. Сасқаннан құрсын бірдеңе іздеп шығып кеттім құрсын. Балалар мен не қарап отыр деп жаңа айтып қалама деп.